Өзге де жаңалықтарға тоқталайық. Жыл басынан облыс бойынша VIP нөмірлерге әуес жүргізушілер мемлекеттік бюджетке 3 миллион теңге табыс түрген. Теріскелік темір тұлпар иелері биыл ерекшелігідегі 8 нөмірді сатып алыпты. Ал оның құны қанша? Оны келесі бейне материалымыздан білесіздер. Елімізде қымбат көліктерге ғана емес, VIP нөмірлерге де әуес жүргізушілер жетерлік. Салық кодексіне енгізілген соңғы өзгерістерге сәйкес ерекше үлгідегі нөмірлік белгілер үшін мемлекеттік баж көлемі артқан. Мәселен, 001-ден 009-ға дейін және 77 нөмірлер үшін қалтадан 228 айлық есептік көрсеткіш, яғни жарты миллион теңгеден астам қаржыны шығару керек. Жүздік және үш бірдей цифрден тұратын нөмірлердің құны 330 мың теңгені құрайды. Ал егер темір тұлпар иесі қосымша бірдей әріптер бар сандық белгілерді таңдайтын болса, мемлекеттік баж екі есе көбейеді. Еседе бұл өзгерістер темір тұлпар иелеріне кедергі болмаған. Өңірімізде 015-515 нөмірлері жоғары сұранысқа ие. Мәселен, 015 ББ 15 түріндегі нөмірге тапсырыс беруге болады. Оның құны 137 085 теңге. Бірақ 015 нөмірін азаматтың аты жөні жазылған инициалдарымен алуға болмайды. Азаматтарға қалған нөмірлері берілмейтін басқа да жағдайлар бар. Мәселен, оларға басқа азаматтар иелік етуі мүмкін, немесе қолдануға шектеу қойылған. Елімізде ВОР, USA, КНВ әріптері және тағы осыған ұқсас сөздерге тыйым салынған. Ондай әріптер сатылмайды және тапсырыс бере алмайсыз. Жыл басынан облыс бойынша VIP нөмірлерге әуес жүргізушілер мемлекеттік бюджетке 3 миллион теңге табыс түсіріпті. Мөлдір Мақышева облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.